мысалы көп адам білмейтін шығар, бірақ қазір уже космоста мына жасанды интеллекттің дата центрі бар да, уже осы 25-ші жылы қараша айында уже ұшырды. Бұл жасанды интеллект дата центрі бұл өте маңызды мәселе. Себебі бұл біздің жасанды интеллект модельдері жұмыс жасау үшін, мысалы сіз видео, фото генерировать етесіз ғой, мысалы чат GPT қолданасыз. Сол жерде бағанағы үлкен компьютерлер жұмыс жасайды да, и оларды суыту мәселесі бар. Мысалы олар өте үлкен энергия шығарады, қызады, оны суытады, көп су кетеді. В общем, проблемалар көп та, оның өте үлкен расходтары бар. Енді оны расходтарын азайту үшін бұл чиптарды, процессорлардың барлығын космосқа уже ұшырды. StarCloud деген компания бар, уже ұшырды, и ол уже жұмыс жасап тұр космоста. Бұл компанияның қандай фишкасы бар? Біріншісі, ғарышта күн энергиясы шексіз, ал вакуумның өзі тегін әрі бітпейтін бір суыту жүйесі. Екіншіден, бұл спутникте NVIDIA H100 деген чип орнатылған. Бұл өте мықты чип, бұл қазіргілерден 100 есе қуатты. Үшіншісі, тіпті осы зымыранмен ұшыру шығынын қосқан өзінде энергия құны жердегіден 10 есе арзанға түседі екен. Осы компанияның бастығының айтуы бойынша 10 жылдан кейін дата центрлардың көбі уже ғарышта салынатын болады екен. Сондықтан біз керемет бір қызық дәуірде өмір сүріп жатырмыз.